Даму қоры жыл басынан бері шағын және орта кәсіпкерлікке жалпы сомасы 23,5 миллиард теңгенің қолдауын көрсетті. Мақылданған 620 жобаның 365-і субсидияланған. Бұл кәсіпкерлер үшін несие төлемін және пайыздық мөлшерлемесін азайтуға мүмкіндік береді. Қор өкілдері бағдарлама игілігін көрген бизнес нысандарына баспасөз турын ұйымдастырды. Алдымен химия, мұнай-газ, металлургия, тамақ, фармацевтика, өнеркәсібі және тағы басқа салаларға арналған жұмыс киімдерін шығаратын цех пен ательеге ат басын бұрдық. Компания 10 шақты жыл бұрын құрылған. Алғашқы өнімдер жалға алынған шағын үй-жайда шығарылды. Бизнес өкілі кәсіп көкжиегін кеңейткісі келді. Даму қоры қолдау көрсетті. Банктен алған несиенің пайыздық мөлшерлемесін аталмыш қор субсидиялады. Соның нәтижесінде кәсіпорын жылдық 20% орнына 7% мөлшерлемені төлейтін болды. Қомақты қолдаудың арқасында жаңа әрі кең ғимарат сатып алынды. Тапсырыс көлемі де артты. Мұндағы жұмысшылардың 80% есту және сөйлеу қабілеті бұзылған жандар. Штатта 28 тігінші, оның 23 мүгедектігі бар жандар. Бұл идеяны маған туысым айтты. Диана тігін фабрикасы тарады, халық жұмыс таба алмай жүр. Неге осы бағытта өз ісіңді ашпайсың деді. Солай бел буып кірісіп кеттік. Алғашында 5 адам болды, кейін 7-10 солай кете берді. Кейін қор өкілдері журналистерге ағылшын тілін оқытуға арналған жеке клубы бар Әсел Жұмалиеваны таныстырды. Бұл бөлмеде даму арқылы сатып алынды. Бүгінде мұнда 70-ке жуық бала ресейлік мамандар, психолог және логопедтер бірлесіп әзірлеген бірегей бағдарлама бойынша білім алуда. Балалар бір жастан бастап қабылданады. Ағылшын әлем тілі бала шет тілде емін еркін сөйлеп, тез меңгеруі үшін үйде де ағылшын тілінде сөйлескен дұрыс. Мен осы бағытта жеке клуб ашуды жоспарлағанымды сондықтан. Ата-аналар балаларының тіл меңгеру тұрғысында деңгейіне дән риза болды. Біз кез келген сөзді аударма арқылы үйретпейміз. Біз мысалы алма деген Apple деп айтпаймыз, біз Apple деп алманың суретін көрсетеміз. Үшінші нысан сүт өнімдерін өндіретін зауыт. 2011 жылы негізі қаланған нысанда Беларусьтен әкелінген құрғақ сүтті езіп, сұйық сүт қылады. Мұнда сүт өндіру және құю цехтары, буып түйу бөлмелері, зертхана және дайын өнім қоймасы бар. Кәсіпорын басшылығы өнім түрлерін кеңейту үшін даму қорының көмегіне жүгінген. Тиімді шарттар бойынша несие алып, айран шығаратын жаңа цех салды. Өнімдер жақын арада саттыққа шығарылады. Біз жергілікті өнімге ерекше баға ұсынамыз. Бұл біздің нарық болғандықтан, біз басқаларға қарағанда көбірек үлеске ие болуға құқығымыз бар деп есептейміз. Біздің айранның бағасы орташа есеппен 390 теңге болады. Сүтімізде басқаларға қарағанда орташа 12-15% арзан. Бұл біздің ұстанымымыз. Қордың қолдауы нақты экономикалық нәтиже береді. Мәселен, 2010-2023 жылдар аралығында мемлекеттен көмек алған кәсіпорындар 6000-нан астам жаңа жұмыс орнын ашып, бюджетке 455 миллиард теңге салық төлеген. Ернұр Кінәлі, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.